кезектен тыс президенттік сайлауға қатысып жатқан кандидат салтанат тұрсынбекова үгіт насихат науқанымен шымкент пен түркістан облысына барды құқық қорғаушылармен кездесіп отбасының қолдау орталығының жұмысымен танысты президенттікке кандидат салтанат тұрсынбекова ең өйелі қалалық адвокаттар мен кездесті жиын барысында зангерлер жиі тап болатын проблемаларға қаузсалып ұсыныстар айтылды негізгі мәселе халық тарапынан сотқа деген сенімнің аздығы дейді жиынға қатысқандар кездесу көңілімнен шықты өйткені мен де жалпы өзім юрист болғандықтан менің әріптестерімнің айтқаны менің оларға жеткізгенім бір біріміздің пікірлеріміз толығымен сай келеді бір біріне бұдан кейін салтанат тұрсынбекова түркістан облысының Сайрама ауданына барды ақсу кент елді мекендегі отбасын қолда орталығындағы әйелдермен кездесті кандидат қордаланған мәселелердің шешу жолдарын талқылады бұл жиылысқа полиция қызметкерлері учаскелік инспекторлер қатысты психологтар әлеуметтік қызметкерлер қатысты жанға бататындай әңгіме болды өйткені аналардың мұңын зарын естіп ойланбауға толғанбауға мүмкін емес салтанат тұрсынбекованың үгіт насихат жұмыстары түркістан облысында жалғасады